бармау талаш, назарыңызда бетперде. Қазақпыз ғой қан төкпей, қазақтықты сақтайық, қазақпыз ғой күнә жасап арымыздан аспайық. Иә, бұл өлең жолдарының иесі заманауи жырау. Қазақпыз ғой қан төкпейік, қазақтықты сақтайық. Қазақпыз ғой күнә жасап арымыздан аспайық. Өтендердің алдында біз көлденеңнен жатпайық. Ол қазақтар қаза болмай, жаңа заман бастайық. Қазақсың ба, қазақ болсаң сөйле досым қазақша. 500 жылдық тарихы бар қазақ, саған мазақ па? Өз тіліңді ешқашанда өзге тілге қаратпа. Мазақтасаң мүңгірлеген мәңгүрттерді мазақта. Бүгін қымбатты көрермен, сіз үшін журналист Ақын Жан Ахмадиевтің бетпердесін бірге шешеміз. Сәлеметсіз бе жанбарыңызға? Бетіңізге не болған? Сәлем Фариза, және сәлем алаш елі. Жалпы сіздің сұрақтарыңыз шақырсап қызық екен. Қысқа айтатын болсақ, ер жігіттің басынан не келіп, не кетпейді? Сонда түсінбедім. Көпшілікті сынап жүрген жігіттің мен өз жайын білгім келеді. Ел аман жұрт тынышта бет аузыңызға не болды? Екі жерден пышақты алды деген қаншалықты рас? Аллаға шүкір, еліміз аман, жұртымыз тыныш болғаны мен де өте қуаныштымын. Десек те бұл жеке басымның, жеке басыма байланысты болған және шығармашылығыма болған қастандық. Және айта кететінім, былайша айтқан кезде шындық кімді шымшымайды? Шымшуы кімге қатты тиіп кетті деп ойлайсыз? Жамалиев пе, әлде Әлібейдің отбасы ма? Мен тікелей айтам, жаңағы сіз атаған адамдардың бұл оқиғаға еш қатысы жоқ. Және бұл сұраққа мен жауап беруден бас тартам. Бірақ Әлібейге қатысты жауап бере алатын шығарсыз. Қаншама халықтың көкейіндегі сұрақ. Сіз неге Әлібейден кешірім сұрадыңыз? Сізге қоқан лоқы көрсетті ма? Сіз бірдеңеден қорқасыз ба? Қорқыттыңыз ба жалпы? Сізбен келсем, көпшілігі маған қоқан лоқы көрсетті, қорқытты деген ойда. Десек те мен әңгіменің 90 сөзін тоқты түйінін, әңгіменің ашығын айта кетейін. Жалпы Әлібейдің жақтастары маған хабарласты. Қазақпыз ғой әнін шыққаннан кейін. Ол кісілер айтты, осылай Нұрлан ағаң өзі хабарласып, маған күйзелісін жеткізді, осылай Әлібей деген балам депрессияға түсіп кетті дегеннен кейін мен ол кісілерге өзім ұсыныс жасадым. Олай болса мен өзімнің жіберген қателігімді мойындаймын. Сол себепті орысша айтады ғой, мына публично дейді ғой, солай кешірім сұрайын деп осылай кешірім сұрадым. Ал мені ешкім қорқытты, бүйтті, сөйтті деген сөздердің, әңгіменің бәрі жалған. Әлібейдің альфонс екенін қайдан алдыңыз? Қайдан шыққан ақпарат? Кім таратты? Неге олай шештіңіз? Сіздің қойып отырған сұрағыңыз өте орынды. Және де бұны сіз ғана емес, көптеген адамдар да қойған бұл сұрақты. Негізі мен тікелей жауап берейін. Қазақпыз ғой әні бұл жанның айқайы. Күйзелістен, күйініштен шыққан әнді. Бірақ дәл сол әнді жазған кезде жаңағы альфонс туралы айттыңыз. Мен мысалға Әлібей туралы дәл солай ойлағанмын. Ол туралы мен ғана емес, көпшілік те ойлады. Себебі кез келген жаңағы мақалаларды оқысаңыз, астында комментарийлерінде сондай жазбалар болды. Сол себепті шыққанын, бірақ та кейіннен мен бұл ақпараттың жалған екенін түсіндім. Кешірім сұрағаным да сол себептен. Сонда мен түсінуімше, Әлібей жайлы халықтың қалыптастырған көзқарасы осындай болды ғой. Сіз де қосыла кеттіңіз. Бұл халықпен біргемін деген сөз бе, әлде өз пікіріңіздің болмағаны ма? Жалпы мен қашан болса да халықпен, қазақпен біргемін. Және бұл туралы көптеген пікірлер жазды. Мен былайша айтқан кезде солардың пікірін қоштай кеттім, қолдай кеттім. Десек те мен өзім жеке басым және көптеген мысалға жаңа комментарий жазған адамдардың атынан бұл қателіктің, мысалға айтқанша, қателікті тоқтатамын. Бауырларыңыз бар ма, Жамырза? Негізі мен отбасында жалғыз баламын. Десек те мен өзімді жалғызбын деп санамаймын. Сұрағымның астарын түсініп отқан болар, Жамырза. Айтып жүрген ашындығыңыз төбедегі дүкейлерге жетіп, өзіңізді міне көріп отырмын, үшінші клип болмай жатып қастандық жасалып жатыр. Отбасыңызды неге ойламайсыз? Атадан жалғыз болғанмен алаш деген жұртымның жүрегіндемін. Жалпы неден қорқам мен? Өлтірем десе кесінде өлтіріп кетсін. Десек те айтсаң ұялады, айтпасаң қиянат. Мен бұл әндерімде көзбен көріп жүректі кірлетіп жүрген жайттарды жеткізіп жатырмын. Бұл біреулерге ұнайды, біреулерге көбіне ұнамайды. Сонда сіз қайдан шыққан данышпансыз? Әркімнің өз шындығы бар емес пе? Ақиқатты айтатын сізден басқа адам қалмады ма? Солай сияқты ғой. Негізі қысқа айтатын болсақ, ақиқатты айту оңай, жеткізу қиын. Ал мен сол ақиқатты жеткізіп жүрмін. Сонда сіз не демекшісіз? Осы уақытқа дейін айтылған ақиқат қайда қалды? Жалпы көздеген мақсатыңыз не осы? Енді мақсат демекші, жалпы менің мақсатым, қазақта сөз бар ғой, елдің ертеңін ұрпағы ертеді деген. Менің мақсатым осы ұрпақты жағымпаздық емес, жақсылық жасауға тәрбиелеу. Жүрегіндегі патриоттық сезімін ояту. Ешкімге құпия емес, қазіргі таңда көшедегі ішіп жүрген қыздар көбейіп кетті. Бұл жай ғана мысал ретінде айтып отырмын да. Қыздарымыз түнгі клубты үйлерін айналдырды. Және де көшеде ішіп алған қазақ қызын, қарындасымызды
қазіргітанда қазақ жігіті, дәп қазақ жігіті келіп, оны сотқыға түсіріп, ғалам торға салып, мазақ етуді әдетке айналдырды. Қысқасы айтатын болсам, жалпына еркектерде де, жігіттерде де намыс жоғалды. Менің мақсатым сол, адамдардың, жастардың жүрегіне кішкене болса да, отбасына деген, отанына деген сезім ұялату. Мысалы, айту керек негізі, өтіргеміз қазіргі таңда жастарымыз отан тұрмақ үйдегі ата-аналарының тағдырында ойламайды. Сіз көпке топырақ шашпаңыз. Біздің білімді, мәдениетті жастарымыз қайда? Шетелде білім алып келген 5000 жастар бар. Олардың бәрі келіп, өсіп, өніп, қызметтерін жалғастыруда. Жалпы қарасам, бәріне өкпеңіз қара қазындай. Сізге не ұнайды жалпы? Ұнап жатқан құбылыс бар ма? Жоқ, біз әлі де деградация, яғни біз әлі де кейіншегініп бар жатырмыз ба? Біз дамып жатқан жоқпыз ба? Сонда Жанмырза? Енді жалпы сұрағыңыз өте орынды деп айта алмаймын. Себебі қазіргі таңда адамның білімді адам болады және ақылды адам болады. Менің мақсатым жаңағы білімді адамдар жамандау емес, жастарды. Жалпы мен айтайын дегенім, жастардың басына кішкене болса да ақыл қосу. Және сіз жаңа айтып отырсыз, сізге көп заттар ұнамайды екен деп. Мен тек ұнамайтын заттардың біреуін ғана айттым. Маған ұнайтын заттар да көп. Және де мені қолдайтындар көп деп ойлаймын. Оған мысалға менің ғаламтордағы жай ғана көрсеткішімді көресіңіз болады. Осындай танымалдылыққа ие боламын деп ойладыңыз ба? Шынымен де қарап жатсам, сізге дос болғысы келетін жастар көп. Сіз жастарға кәдімгі қозғаушы күш ретінде әсер етіп жатсыз. Әрине қуанамын, өйткені бәлкім біздің қоғамға осындай бір қаһарман керек болған шығар шынымен де. Сіз өзіңізді қаһарманмын деп есептейсіз бе? 21-ші ғасырдың қазіргі жастардың заманауи қаһарманы Жан Ахмадиев қалай естіледі екен? Сіз айтқан жаңағы ойларға қосыламын деп айта алмаймын. Себебі мен өзімді қаһарман санамаймын. Және мен бұндай атақ, мансапқа қызығатын адам емеспін. Менің мақсатым тек қана осы көріп жүрген қазақтың қара көздеріне, қазақтың жастарына кішкене болса да өмірге деген көзқарасын өзгертсін деген аздап кішкене ой салу болды. Мен халық қаһарманы деп есептемеймін өзімді. Бірақ өзіңіз білесіз ғой, мен заманауи жырауымды сөйлесесем болады ма? Әлі. Интервью тұрмын, брат. Қазір звондаймын сосын. Давай. Қадірге кірмесіне. Қолыңызда iPhone 6, астыңызда Mercedes Gelandewagen. Мұның барлығы Жамалиевтің жұмыстық сыйлықтары емес пе? Өз арамызда қалсын. Жамалиев өзі 13 жылға сотталып түрмеде жатқан адам. Маған қайдан Gelandewagen алып берсің? Мен бұған дейін де кедей болды деп кім айтты? Мен өзіммен еңбегіммен тапқан дүнием. Жан Ахмадиев, қай жақтың тумасысыз? Қай атаның ұрпағысыз? Мен жалпы Шығыс Қазақстан облысы Алакөл ауданы, бұрынғы Сатсалды, қазіргі Қайнар деген ауылдың қарапайым қара домалақ жігітімін. Руым Найман. Оның ішінде Керей, оның ішінде Өтеген. Батыр бабаларымыздың ұрпағы екенсіз ғой, қанша дегенмен. Иә. Атаның өнегесін ақтамаған ол жаман дейді. Құдайға шүкір, Аллаға шүкір. Осы аталарымыздың, тектілігіміздің қалдырған өнегесін, өсиетін ақтауға тырысып жүрміз. Осы отырғанда еліміздегі жалпы рэп туралы сөйлесейікші. Енді дәп қазір бәрінен осып тұрсындығы керек. Жалпы рэперлерден кімді мойындайсыз? Жалпы осы жайында не айта аласыз? Біраз сырларыңызды білемін негізі. Шыны керек, қазіргі таңда елімізде саны бар, сапасы жоқ рэпер сымақтар өте көп. Дәлірек айтсақ, кейбіреулері өзіне қазақ рэпінің ханымын деген лақабат қойып алған, оны халық бермеген, өзі қойып алғанда. Жалпы сезіп отырған шығар, кім туралы айтып отырғанда. Сонымен қатар олардың рэпер сымақтар деп жатырмын ғой. Олардың қоғамға ешқандай пайдасы жоқ. Олардың мақсаты жеке қу бастарының пайдасын ойлауға. Сол себепті мен Қазақстанда дені дұрыс рэпер бар деп ойламаймын. Қазақ рэпі деп жатырмыз. Қазақ рэпінің қоғамға әкелер пайдасы және рөлі қандай? Осы уақытқа дейін қазақ рэпінің көгеріп, қазақ рэпінің аты шығып, бізге бір берген ешқандай пайдасы есінде емес шынымды айтсам. Сіз менен не үшін интервью алып отырсыз? Сіз осыған дейін қазақ рэпінде жүрген тұлғалардың интервью алмадыңыз ба? Әсері болып жатыр деген ойдамын, сол себеп сіздер мені интервьюға шақырдыңыздар. Сұхбатқа шақырдыңыздар, ә? Бұл тікелей жауабым деп айтамын. Көкейде жүрген бір сұрақ, естідім де, көрдім де. Бұрынғы Аш Қазақ, қазіргі Джихангер Мьюзик деп аталатын жігіттермен сіз бірігіп жұмыс жасадыңыздар, қателеспесем.
продюсерінде болдыңыздар. Араларыңызға қандай сызат түсті? Не бөлісе алмадыңыздар? Бұл сұраққа мен жауап беруден бас тартам. Түсінікті, Жан Мырза. Алдағы жоспарларыңызбен бөлісе кетсеңіз. Біраз қауым болып, қазақпыз үшті сұрап жатыр. Енді көрілмен сағынып қалған болар. Қашан жауап береміз? Қашан өлең шығарамыз? Әуел бетім жазылсын. Алла қаласа ән жазылып қойды. Енді жаңағы клип түсіру ғана қалды. Алла қаласа жақында шығып қалуы мүмкін. Сонымен қатар тағы бір жаңалық, осы 42 айдың 7-сінде Алланың қалауымен қажылыққа барайын деп отырмын. Үлкен қажылықты өтеп келейін деп отырмын. Рахмет. Айып болмаса, сізден қонақ кеде сұрасақ. Міндетті түрде. Құрметті көрермен, біріншіден Фариза ханымның сұрауымен, және екіншіден сіздердің сұрауларыңызбен Қазақпыз ғой 3 диалог әнінен 2 шумақ оқып берейін, рұқсат болса. Е-е! Тыңда мені, елін сатқан шірік басқан шенеунік. Не істедің сен қазақ үшін азда болса демеу ғып, сендер берген уәделерді күтеміз деп көгердік. Қазақтарды түсірдіңдер жерге таптап төмен ғып. Тамаша, рахмет, Жан Мырза. Алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге көп-көп рахмет. Біздің тұсаукесерлік бағдарламамызға қатысқаныңызға шын жүректен алғысымызды білдіреміз. Сіздермен бірге болған мен, Фариза Байгелі, осымен тәмім. Сау-саламатта болыңыздар.